Сәлем, достар! Каналыма қош келдіңіздер! Бүгінгі видеода мен сіздерді 1688 сайтымен таныстыратын боламын. Каналыма жазылмаған болсаңыздар, «Подписаться» деген батырманы басып, каналыма жазылып кетіңіздер. Келесі видеоларды жіберіп алмас үшін қоңырауды басып қоюды ұмытпаңыздар. Қоңырауды басқан жағдайда келесіде каналымда жаңадан видео шыққан кезде сізге міндетті түрде хабарлама келеді және сол хабарлама арқылы сіз бірінші болып видеоны тамашалай аласыз. 1688 сайты бұл Қытай елінің азаматтарына арналған сайт, яғни тек қана Қытайда тұратын адамдар ғана тікелей осы сайт арқылы заказ бере алады. Бұл сайттан көбінесе саудамен айналысатын адамдар заказ береді, өйткені бұл сайттан бір зат қана алатын болсаңыз, ол сізге өте тиімсіз болады. Сондықтан екі зат немесе үш заттан жоғары алатын болсаңыз, сонда ғана сіз бұл сайтты пайдалансаңыз, сізге тиімді болады. Бұл сайт арқылы қандай заттарға заказ беруге болады дейтін сұраққа келетін болсақ, бұл жерден өте көп нәрселерге заказ беруге болады. Осы видеода мен сіздерге «Категория» деген бөлімді ашып, қандай заттарға заказ беруге болатынын көрсетіп жатырмын. Бұл, яғни, әйел адамдарға арналған киімдер, ер адамдарға, балаларға, үй жағдайында пайдаланатын заттар, тіпті машинаның заттары, тамақты да заказ беруге болады. Бұл сайтта заттар өте көп. Көріп отырғандарыңыздай, өте кішкентай заттан бастап үлкен затқа дейін, тіпті үйдің жиһазына дейін заказ беруге болады. Егер де сіз 1688 сайты арқылы заказ жасайтын болсаңыз, міндетті түрде Қытайдағы өзіңіздің адресіңізге дейінгі апаратын жолдың ақшасын төлеуіңізге тура келеді. Бұл, әрине, бұл 1688 сайтының кішкене бір минустарына ғана жатады. Болашақта каналымда осы 1688 сайты туралы және де Таобао сайттары туралы ақпараттармен бөлісіп отыратын боламын. Егер де сізге осы тақырыптағы видеолар қызық болатын болса, міндетті түрде каналыма жазылып кетіңіздер. Бүгінгі видеом сіздерге ұнап жатырса, лайк басып қоюды және комментарий жазып кетуді ұмытпаңыздар. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет! Келесі видеода жүздескенше аман-сау болыңыздар!